Былтыры еліміздегі электромобильдердің саны 9 есе көбейген. Бұл туралы арнамызға берген сұхбатында мәжіліс депутаты Самат Мұсабаев айтты. Енді жуық арада қалалардағы жанармай бекеттерінде электр қуаттағыштары да қойылуы мүмкін. Елімізде алдағы уақытта электр көліктерін пайдалану талаптары қалай өзгереді? Әріптесім Әнуар Карбозов мәжіліс депутатынан сұрап білген еді. Сұхбатты назарларыңызға ұсынамыз. Самат Базарбайұлы, уақыт бөліп студиямызға келгеніңізге көп рахмет. Мәжіліс мінберінде электромобильдер мәселесі жақсы қозғалып жатыр. Олардың санын көбейту елде сол бағытта ынталандыру жұмыстары. Жалпы енді электрокарлардың бағалары өте қымбат қой, қалай білесіз? Бізде қарапайым жай көліктердің өзіне енді қалтамыз көтермей жатады. Бұл тұста енді электромобильдерді бәлкім бір жеңілдетілген бағдарламалар бола ма? Бұл бірінші мәселе. Одан қалды оларды зарядтайтын арнайы орындарға жетіп оларға. Иә, сұрағыңызға рахмет. Бұл жерде өте дұрыс сұрақ. Мәселе осы 20-ші жылдың басында 800-дей электромобиль болды бізде Қазақстанда. Жылдың басында 23-ші жылдың. 23-ші аяғында 8700 болды. 9,5 есеге өсті. Сосын біздер осы заңды енді осы ұғымды осындай енгізу үшін заң қабылдап жатырмыз. Инициаторы бірнеше жігіт болды. Еділ Жаңбуршин азамат бар, мен бармын, Абақанов Елдос деген азамат болды, бұрын 7-ші азипте. Сондықтан енді біз ойладық енді осы бағытпен кететін болса, мысалы келесі жылы бұл енді 30,000-ға баруы мүмкін. Сондықтан бұларға енді инфраструктура керек. Қарайған көлікті кіргізіп алып, біздер ашып кіргізіп қойдық. Енді әлемдік жаңа дамудан қалмайын деп, экологияға байланысты, мына жасыл дамуға байланысты осы электромобильдер енді бүгінгі күннің өзі несінде тұр ғой, мәселесінде тұр. Сондықтан енді осы олар зарядный станция керек. Бұл ұғымды енгізіп жатырмыз. Оларға инфраструктура керек. Бұл мысалы, болашақта біз бірнеше заңға түзетулер енгіздік. Қазақстан Республикасына архитектура, сәулет, құрылыс ережелері бойынша, автомобиль жолдары бойынша, автомобиль көлік мәселелері бойынша, жүргіншілер бойынша, енді болашақта барлық қала аралық үлкен жолдарға проектін жобалық сметалық құжат дайындалған кезде, оларға осы электрозарядный станцияларға орын беріледі. Бір. Екіншіден электрмен қамтамасыз етілуге, оған техникалық условия дейді, доступ беріледі. Біз дайынбыз ба, қалай ойлайсыз оған? Біз дайынбыз енді оған енді. Ал мысалы, қалай дайын емес, мысалы, осыдан 20 жыл бұрын тек қана бізде АЗС болды. Яғни, дизтопливі бензинмен. Ал қазір бүгін таңда одан кейін газ қосылды, АЗС. Қазір барлық, мысалы, Гелус, біздің Қазақ Ойл, Синойл деген барлық заправкілер қазір екеуін қойып қойды. Не керек? Ол бизнестің өзі оны реттейді деп есептейміз бізді. Біз ешкімді міндеттемейміз. Заңда міндеттеу жоқ, бірақ бизнес өзі реттеуге біздер келтіріп отырмыз. Қазір үшінші бағана пайда болады, мысалы, дизтопливі, бензин, жаңа газ, мысалы, қасында тұр. Төртінші бағытта біздің осы электрозаправочный станция, ЭЗС дейді. Ал жаңа қымбаттауға айтайын енді менде. Мен оны электромобильдерді қымбат болады деп айта алмаймын. Себебі бізде бұл жерде кім электромобиль сатып алады, барлық салықтан босатылады. Бір. Утилизбор төлемейсіз бар, кіретін кезде айқайып жатқан біздің утилизбор ғой. Одан босатылады. Екі. Тек қана бұл жерде жаңағы первичный жаңа бірінші келетін уақытта да растаможен не бар ғой, тіркеу бір. Тіркеу болды, сол төленеді де. Оның құны қанша болмақ? Құны бұның енді 7 миллион, иә. Оның енді объемына байланысты ғой енді де. Әркімнің өзі қалтасына көтеруге байланысты. Бұл жерде енді өйткені біз білеміз, былтырлары осы Қытайдан әкелінген осы электрокарлардың сол бір реттік тіркеулері төленбей ме, бір шу шыққан болатын? Жоқ, қазір ол реттелді бәрі де. Ешқандай өз жерден мәселе жоқ қазір. Біздердің заңда түгелімен көрсетіп отырмыз да. Бұрында да ол налог жөнінде болды. Әрине, иә, бізде қарсы емеспіз, ол жақсы ғой. Өйткені енді экологияға орасан выброс бұл жерде ноль. Біздің болашағымыз, балалар, мысалы, үлкен қалаларда Алматы, Астана, Шымкент, үлкен емес даже кішкентай қалалардың өзінде мына біздің шығатын осы машина іштен жану двигатель дейді ғой, жаңағы бензин газдан шығатын жаңағы лас неше түрлі газдар кідетті 23-24% құрайтын ауаның ластануында. Шынын айтқанда мынада ноль. Кәдімгі ешқандай не болмайды да. Выброс жоқ ешқандай, экологияға зиян жоқ, иә.
Сонда енді әлемнен енді әлемдік дамудан біз қалмауымыз керек қой. Баяғы мысалы өзің білесің мысалы тас дәуірі болды, қола дәуірі болды. Тас дәуірі не үшін кеттік? Тас жоғалып кеткен жоқ қой, тас далада толып жатыр. Одан кейін мұнайдамыз бізде. Мұнайда уже жетісіне жетіп қалды да енді де. Даже мысалы Еуропа, Германия, Норвегия сияқты мемлекеттер водород сутегі кетіп жатыр олар мысалы. Ауысу мүмкін мысалы. Олар біз аттап жатыр оларда. Оларда 20 Қытайда 20 жыл болды мысалы. 25 жыл болды басталғанына да. Иә. Себебі енді даму осы бағытта. Ал енді жаңағы баға жөнінде мен сізге қосылам. Шыны керек те, бағаны оның өзі реттеледі. Бізде мысалы шектеу болмаса, бізде шектеу болмайды деп ойлаймын. Бірақ енді мына Евразия деген біздің ұйым бар ғой. Сол енді осы 23 жылға бізге 15 мың 24-ші жылға 15 мыңға дейін кіргізуге біздің неміз бар, рұқсаты бар да. Иә. Біз тек Қытайдан ғана кіргіземіз. Басқа елдер альтернатив Япониядан кіргізуге болады, Германиядан кіргізуге болады, американдық көліктерді кіргізуге болады. Бізге бірақ ең тиімдісі Қытай болып тұр ғой. Ең арзаны былай қараған уақытта да. Самат Базарбайұлы, уақыт бөліп студиямызға келгеніңізге көп рахмет айтамыз.